Мемлекеттік кірістер комитетінің өткен жылдың маусым айында жариялаған мәліметіне сүйенсек, елімізде жеке тұлғалардың мүлік салығы, жер салығы және көлік құралдары салығы бойынша берешегі 24,3 миллиард теңгеге жеткен. Оның ішінде 22,8 миллиард теңгесі көлік құралдары салығына тиесілі болған. Салықтың міндеттемелерден жалтарған автокөлік иелерінің ең көбі Алматы қаласында, Алматы облысында, Нұр-Сұлтан, Шымкент қалаларында тіркелген. Біздің өңірде қанша борышкер бар, өткен жылғы статистика не дейді? Биыл бұл жұмыс қалай қолға алынып жатыр? Көлік және мүлік салықтары қалай есептелінеді? Талқының бүгінгі талқылайтын тақырыбы осы. Арма ағайын Жетісу арнасының тікелей эфирінде талқы хабары. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Жетісу облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің өндірістік емес төлемдер басқармасының басшысы Асхат Әбілмәжінов. Сондай-ақ Жетісу облыстық жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасы басшысының орынбасары Дәулет Ақпанбетов. Және Жетісу облыстық полиция департаментінің әкімшілік полиция басқармасының аға инспекторы Айбек Қашкенов. Қош келдіңіздер. Енді Асхат Мырза, мынау хабарымыздың басын біздегі өңірдегі жағдай қалай, салық төлеу қаншалықты жүзеге асып жатыр, осы жөнінде айта кетсек, былтырғы статистика қалай болды, биыл қалай болмақ? Қайырлы күн тағы да, құрметті көрермендер. Енді биылғы қазіргі мәлімет бойынша бізде 7000-нан астам борышкер бар. Нақты осы көлік салығы бойынша бюджетке төленбеген сомасы 286 миллионнан асады. Ол 22-ші жылға дейінгі есептелген салықтардың сомасы төленбей қалған. Естеріңізге сала кетсек, қазір 1 сәуірде 22-ші жылдың көлік салығын төлеу мерзімі келеді. Яғни осы статистика тағы да өзгереді. Төлемей қалатындар бар, арнай білмей төлемей қалады, немесе біліп тұрып, ақша жоқ болмай, жағдай болмай, төлемей кейінге шегерілетін жағдайлар болады. Но 1 сәуірде уже төлеу мерзімі, сол себептен қазір осы басын бастап төлей берсе болады деп айтам. Сонымен қатар қазір 2-ші деңгейлі банктердің қосымшалары арқылы SMS-лер келіп жатыр, хабарламалар есептелген сома туралы. Енді ол жерде айта кетсек, олардың SMS-лерінде жалпы бір сомамен ғана келеді, ал нақты сомасын көру үшін біздің е-салық азамат деген мобильдік қосымшамыз бар. Соған редакторлар, мүмкіндік болса, экранға беріңіздерші, бірден түсіндіре кетейік осы жерде халыққа. Соған тіркеліп, мысалға мына е-салық азамат мобильдік қосымшасы арқылы 2000 жылға есептелген салық сомасын білуге болады. Мына бірінші қадам бойынша, ана е-салық азаматты жүктегеннен кейін, нүкте бар, баспа, соған басқаннан кейін меню шығады. Соның ішінде налоговый кошелек деген бар, екінші қадамда налоговый кошелек. Қазақ тілінде енді салықтық әмиян деп жазылып тұр. Салықтық әмиян деп жазылып тұр, мына орысша нұсқасы, салықтық әмиян деп тұр, сосын расчеты с бюджетом деген кіреді. Одан кейін расчеты с бюджетом кірген кезде, мына төбесінде расчеты с бюджетом деген бар, то есть есептелген қарыз болса, ал одан кейін предстоящие платежи, предстоящие, яғни әлі есептеліп қойды, бірақ әлі срок келген жоқ, төлейтін мерзім келген жоқ, соған кірсе, ішінде бірнеше автокөлік болса, бірнеше автокөліктің бәрі тізімі тұрады. Қай көлікке қандай сома есептелген. Енді бұл жерде қазір көрерменде осыны пайдаланып, экранда соткаға түсіріп алса да болады, кейін осыны пашаға өздері е-салық азаматын жүктеп көрсе болады. Енді жаңа айтып отырмыз, көлік салығы мен мүлік салығын есептеу айырмашылығы. Мүлік салығын госорган, біз мемлекеттік басқармалар өздері есептеп береді, арнайы құндық сомасынан есептеп. Ал автокөлік салығын әр жеке тұлға өзі есептеу керек. Салық кодексіндегі ставкілерді пайдалана отырып, өздері есептеу керек. Жалпақ тілмен түсіндіре кетейікші, қалай есептелінеді? Мәселен, енді жаңағы қозғалтқыштың көлеміне қарай ғой, әр автокөліктерге? Жеңіл автокөліктер қозғалтқыштың көлеміне байланысты, ал жүк көліктер салмақ көтеруіне байланысты, автобустар болса, посадочный место дейді ғой, жолаушылардың орнына байланысты есептеледі. Енді жаңа 2 МРП 2 мен енді бізден 2-ден жоғары көбінесе, орташа алғанда 2-ден жоғары мәшинелер көп. 2 мен 2,5 ортасында бізде 6 МРП 6 айлық есептік көрсеткіш пайдаланады. Ол жерде енді 2 мен 2,5 неге бірдей деп сұрақ туындауы мүмкін. 2-ден асқаннан кейін 6 МРП-ні пайдаланады, сосын 2-де 1, 2-де 3 деп арқатай бөлінеді ғой, 2-де 5 дейін. Соның каждый превышение дейді, каждый 2-ден жоғарғы, каждый единицаға 7 теңгеге көбейтіледі.
Сол кезде салық есептеледі. Шамамен екі көлемді қозғалтқышы бар автокөліктерге, қателеспесем бір 12 мыңның маңайында ғой, деймін бе? Солай ма? Шамамен. Салық көлемі 18 мың. 18 мың ба? Иә, 18 мың, 22-ге 18 мың болады. Енді бұл салық көлемі жылдан жылға өзгеріп отырады. Ол неге байланысты? Бізде ставка өзгермейді бұл жерде. МРП-ға байланысты, айлық есептік көрсеткіш өзгеруіне байланысты. Салықтар да өзгеріп отырады. Ал ставка бекітілген, ол өзгеріссіз. Мұның алдында биліктегілер салық кодексіне өзгертулер енгізілді деп еді. Бұл мүлік, жаңағы жер, болмаса көлік салығына қандай да бір өзгерістер енді ме? Бұған дейін. Бұл жерде өзгерістер енген жоқ, айтарлығы. Бірақ айтатын нәрсе, былтырғы жылдары көлікті сатпастан бұрын, шығармастан бұрын нақты пайдаланған мерзім үшін, мысалы, тіркеуден. Тіркеуден шығаратын кезде, мысалы, 22-нің майында шығаратын болса, майға дейінгі налогты сол жерде төлейтін. Бірақ оны арғы жылғыларын қарыз болса, оны да төлейді сол жерде. Ал биыл ондай міндеттеме алынған, алып тастады кодекстен. Шығарып тастайды, адамда шығарып тастайды, но ол салықты келесі жылы бәрі есептеледі. Нақты пайдаланған мерзім үшін есептеп береді. Өзгеріс сол ғана, қалған баптарында өзгеріс жоқ жерде. Иә, көп жерде жаңағы ел арасында түсінбей жататыны азаматтардың. Мәселен, мен міне көлігімді сатып жібердім ғой. Маған өткен жылдың салығы кеп тұр. Дейді, кездескен шығар ондай жағдайлар. Иә, сол жағын түсіндіре кетсек. Енді ол жерде былтыр төлеген адамдар ол кешіктіріп төлейді біріншіден. Былтыр 22-ші жыл болғандықтан ол 21-дің салықтарын төледі. Ал 22-ге енді қазір есептеліп жатыр, хабарлама енді кетіп жатыр. Егер ол нақты тіркеуден шешіп атқан кезде төленсе, пайдаланған мысалы 5 айға төленсе, 22-нің мына иесі алған азаматтан ішіне ашып кірсе, предстоящий платежде болмайды ол. Өйткені ол есептеледі де, біздің есептелген сомамен оның төленген сома жабылып кететін 0 болу керек. Ал егер ол сол жылы былтырдан алдыңғы жылдың қарызын төлеп, 22-ні төлемей есептен шығарып жіберсе, ол уже қазір есептеліп келіп тұрады оларға. Оны төлеуге міндетті. Яғни нақты пайдаланған мерзім үшін ғана есептеледі, одан артық мерзімге ешкім есептеп бермейді салықты. Енді біздің өңірдегі азаматтардың мынау салық төлеуде өздерінің құқығын білуде, білім деңгейі, я болмаса олардың белсенділігі қандай деңгейде? Әлі де халыққа әлі де болса біз түсіндірме жұмыстарын көбірек жүргізуіміз керек пе? Жоқ, халық өзінің құқығын жете біліп, уақытында төлеп жатыр ма? Енді біздің қазір базамызды айтатын болсақ, 2.9 миллиард біздің база. Қазір өндірмей тұрғаны 289 миллион. Енді есептесеңіз, 90% өндіріліп тұр. 10% белгісіз бір себептермен төлемей жүрген адамдар олар. Яғни біздің облыстың тұрғындары былай активный десек болады, төлейді уақытымен мерзімен. Дәулет мырза, сіздерге енді көбіне жаңағы уақытын өткізіп алған, я болмаса жаңағы ары қарай енді осы сот арқылы өндіріп алайық деген бір үлкен мәселелі азаматтардың дүниелері түсетін шығар, көбіне қандай жағдайда келіп жатады? Біріншіден ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Айта кететін болсақ, біздің қазіргі Жетісу облысы бойынша аудандарда және қалаларда барлығы 40 сот орындаушы қызметін атқарады, жеке сот орындаушылар. Бізге негізгі келетін сұрақтардың бірден бірі, ол жаңағы Асхат мырза айтып кеткендей, өткен жылдардағы төлеп қойған, бірақ өткен жылдардағы қалдықтар қалып қалады, түсініспеушілік жағдайлар болады бірден бір. Бірақ та ол түсіндіру шараларын өткізгеннен кейін жаңағы кісі борышкерге атқару өндірісі қозғалады. Атқару өндірісі қозғалғаннан кейін біздің автоматтандырылған арнайы деректер қоры бар. Деректер қоры арқылы ұялы телефонына SMS жолдау арқылы сіздің мысалға осындай азамат сіздің атыңызға атқару өндірісі қозғалды деп ескертіледі. Ол ескертілгеннен кейін хабарлама жібереміз, тіркелген мекен жай бойынша. Тіркелген мекен жай бойынша хабарлама жіберіп, толығымен болғаннан кейін жаңағы прокурордың санкциясы арқылы жеке тұлғаның екінші бағандағы есептік шоттарына, есеп шоттарына тыйым салынады. Бұғатталады. Иә, бұғатталады. Иә, болмаса, егерде борышкер жаңағы салығы бар адам жұмыс істейтін болса, жұмыс орнына тиісті түрде қаулы жұмсалады. Сол қаулыға сәйкес біздің атқарушылық
өндіріс және сот орындаушыларының мәртебесі туралы заңның 93-ші бабына сәйкес жалақысынан және өзге де табыс көздерінен жаңағы салық өндірілетін болады. Көбінесе сұрақтар келеді. Мен де бірнеше машинасы, автокөліктері бар адамдар. Яғни түбіртекті төлеп қояды, бірақ та кейде белгісіз бір себептермен көлік, автокөліктің жаңағы нелерін, нысандарын көрсетпейді. Яғни қандай автокөлікке төлеп атқанын, содан кейін атқарушылық өндіріс қозғалғаннан кейін бізге келіп, мен төлеп қойғам деп түбіртектерді көрсетеді. Ол түбіртектерді алып, біз жаңағы мемлекеттік салық басқармасына жібереміз. Салық басқармасында бұл салық басқа көліктің атына кетті, мына басқа көлігіңізге ұсынылған салық деп түсіндіру жұмыстарын жүргізгеннен кейін азаматтар салықтарын төлеп жатады. Мұның көпшілігі жаңағы, мына білмей, мен басқа автокөлікке төледім, я болмаса жаңағы көрсетілген нысандардың дұрыс көрсетілмеу, дұрыс толтырылмау мақсатында жаңағы кетіп қалған қателіктердің барлығы бұл мобильдік қосымшалардағы жүйенің қандай да бір қателігі ме, жоқ жаңағы өздері ескермеген бе? Ол егер жоқ, жаңа айтып өттік қой, былтыр төледім дейді, былтыр мен 22-ге төледім деп ойлайды. Былтыр ол 21-ге төлеген болып шығады. Сондай моменттер болды. Көбінесе сондай. Содан кейін ол мен төледім дейді де, осылай мынандай тексермейді, өздері артынан хабарлама келеді, оны елемейді. Елеп ескеріп келіп хабарласып көрсе, оны білуге болады сол жерде. Содан кейін олар хабарламаның бәрін алғаннан кейін, заң түрі таныстырғаннан кейін біз уже міндеттіміз ары қарата беруге жеке сот орындаушыға. Жеке сот орындаушы жаңа өзінің заңына сәйкес тиісті шараларын қолданады. Қадірлі көрермен, біз алдағы 45 минут уақыт аралығында сіздер үшін тікелей қызметте қызмет көрсетеміз. Сондықтан бүгінгі студия қонақтарына қандай да бір сауалдарыңыз болса, айтар пікірлеріңіз болса, түйткілді мәселелеріңіз, өздеріңіздің көкейлеріңізде жүрген сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. 4017-57 біздің байланыс нөміріміз, ал 872-82 қалааралық код екенін ескерте кетейін. Енді міне санаулы бір-екі күннен кейін 1 сәуірге дейінгі уақыт берілді ғой. Ал енді осы аралықта көлік салығын төлемеген азаматтар қандай шара қолданылады ол кісілерге? Енді біріне дейін қазір ескертіп жатырмыз, бәрін интернет ресурстарынан бәріне жариялап жатырмыз. Бірінен кейін уже отырады, есептелген соманың бәрі дербес есепшотқа қондырылады да, қарыз шығады. Қарыз шыққаннан кейін 20 күннің ішінде біз хабарлама жолдаймыз. Хабарлама кейбіреулер поштамен күтіп отырады. Поштамен қазір көбісінде электронды ключ дейді, ЭЦП деген электронды ключ. Яғни электронды админ информация мен электронды админ информация деген келісімге қол қойылған, өздерінде бар электронды кабинеттері бәрі бар. Сол жерге хабарлама келеді. Хабарлама келгеннен кейін оларға тағы 30 күн беріледі. 30 күн ішінде бұлар өзі орындау керек, өз еркімен төлеп тастау керек. Бір айдың ішінде шамамен. Бір айдың ішінде. Ол жерде хабарлама шыққаннан кейін ол уже қарыз болып есептеледі, оған пеня есептеледі. Қазір біріне дейін пеня есептелмейді, бірінен кейін уже пеня есептеліп бастайды. Ол пеняны қосып төлейді. Бір айдың ішінде, бір айдың ішінде өзі төлейтін болса, өзі негізгі соманы төлейді, сосын пеняны қосып төлейді есептеп. Ал төлемеген жағдайда жаңағыдай айтқандай жеке сот орында өсімпұл күніне қосыла ма? Күніне, әр күнге есептеледі. Шамамен қанша теңге қосылады? Енді көп емес, 10 000 теңгеге, 10 000 теңгеге айына 180 теңгедей қосылады. Бірақ ол ұмытылып кетсе, біразға дейін кетеді. Ол 10 000 теңгеге деп тұрмын. Жаңа Дәулет мырза бір сөзінде айтып болды, жаңағы қалдықтары қалып қалды деп жаттыңыздар. Мәселен, енді мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Азаматтар оның жаңағы салығы, төлейтін көлігіне 18 000 теңге деп алайық. Сол кезде қалтасында бір 15 000-16 000 теңге ақшасы болды, ар жағындағы 3 000 теңгесін төлеген жоқ. Ал енді осы мына 1 сәуірден кейін ол өтіп кететіндей болса, сол 3 000 теңгені сол кезде жаңағы мына арнайы сот орындаушылармен келіп оның өсімпұлымен қайтара ма, жоқ ол келесі жылдың салығына қосыла ма қалдықтар? Қалай болмақ? Ол өндірілуге тиіс, өйткені белгіленген сол жылы, осы жылы белгіленген мерзім бар, 1 сәуірге дейін төлеу керек. Енді бұл жерде жаңа айтып кеттіңіз, сіз 15 000 төледі, 3 000 қалды. Енді заңға сәйкес бір айлық есептік көрсеткіштен асқандарды ғана береміз. Оған дейінгілер жеке сот орындаушыларға жіберілмейді ондай салық бұйрықтары. Оны біз өзіміз мемлекет қызметкерлері және сельский агент дейді ғой, ауылды агенттер, солар әкімдер бірлесіп өндіреді. Өйткені ол местный бюджет, жергілікті бюджеттің ақшасы. Ал заң бойынша конституцияда жазылған әркім төлеуге міндетті, тиісті өзіне тиісті есептелген соманы міндетті төлеуге.
Жақсы, енді ортамызда полиция департаментінен де келіп отырған өкіл бар. Айбек Мырза, сіздер енді салық органдарымен бірге бірлесе, арнайы рейдтер, шаралар жүргізетін шығарсыздар. Нәтижесі қандай болып жатыр? Қандай жұмыстар жүргізілді? Осы сұрақ бойынша жауап берейін. Жыл басынан бері бізде жеке сот орындаушылар және салық қызметкерлерімен бірлесіп 3 жаңағы жедел алдын алу шарасы өткізілді, яғни борышкер атты. Енді былтырғы жылды Алматы облысы болғаннан кейін ол былтырғы жылдың жаңағы көрсеткіштерін айтылмаймыз, себебі ол Алматы облысында нетіл кеткен. Yeah, облыстың бөлігіне байланысты. Бөлігіне байланысты. Yeah. Қазіргі күнде, например, біз 27-сінен 29 аралығында тағы да шара өткізілді, яғни ол бойынша жаңа. Осы айдың ба? Осы айдың. Мен кеше точно, иә. Біздің жаңағы тараптан, яғни, сот орындаушыға біз 607 материал жолдадық, яғни 10.660.085 теңгеге. Оның өндірілгені кешегі күнде, яғни 154 қаулы орындалды. Ол 3.195.000 теңге кешегі күні сот орындаушылар мен салық қызметкерлерімен бірге жаңағы іс-шара барысында атқарылған қызмет болып есептеледі. Сіздердің тараптарыңыздан, мәселен, жаңағындай рейдтік жұмыстар жасадыңыздар, иә? Жолдарға шықтыңыздар, көлікті тоқтаттыңыздар, борышкерлерді сол жерде салығын төлемегенін көрдіңіздер. Сіздер қандай шара қолданасыздар? Көлік айып тұрағына қойыла ма? Жоқ, жаңағы айып толтырыла ма? Салық қызметкерлерімен бірлесіп, автотұрақ айыппұлға қойылады. Содан кейін оны жаңағы өндіргенше, ол кісілердің жаңағы бізге рұқсат қағазы дейді ғой. Сол кісілердің рұқсатынсыз біз автокөлікті жаңағы айыппұл тұрағынан салық төленгеннен кейін жаңағы арнайы жаңағы қағазын алып берсе, арнайы қағаз алып жібереді, иә, біздің кейін айыппұл тұрағынан босатамыз. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейін. Қайырлы күн көрермен, байланыстасыз. Тыңдап тұрмыз. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз көрермен. Қай өңірден? Мен ассалаумағалейкум. Мен деймін, мен ана бүткін техникалардың налогын маусым айының аяғында төлейтінмін жылда жылда. Иә. Көрермен, тыңдап тұрмыз, сауалыңыз. Қазір қалай жасау керек сонда, қазір 1 апрельге дейін бұл ауысты ма, не түсіндіріңізші оны. Сіз өткен жылы қалай төлеген едіңіз салықты, сол маусым айында төлеп бедіңіз? Жылда жылда маусым айының 30 күні төлеймін жылда жылда. Сізге қандай да бір жаңағы хабарлама, ұялы телефоныңызға ондай еш нәрсе келмей ма? Сәуірдің біріне дейін төлеңіз деген, я болмаса жаңағы сот орындаушыларына жолданған маусымға дейінгі аралық болса? Жоқ, жоқ, келмейді. Онда ештеңе келмейді. Мен жақсы, рахмет көрермен, сауалыңыз түсінікті. Онда ештеңе келмейді, мен сол маусым айының аяғында төлеймін жылда жылда, тура сол бір мезгілде 30 күні. Иә. Желіде болыңыз көрермен, сұрақ түсінікті. Үлкен кісілердің бәрі өздеріне мерзім қойып отыр, сол мерзімге жылда төлеп отырады. Мүмкін бұл кісі алдын ала төлеген шығар 22-нікін. 22-нікін ондай адамдар да бар, төлеп қоятын. Немесе 21-нің қарызын төледі. Иә. Алдын ала үлкен кісілер алдын ала төлеп қояды. Мен жылда төлейтін уақытым болса дейді, өз мерзімін төлейді. Аға, апрельде төлейсіз, асықпай төлейді дейді, ондай адамдар да болады. Келесі жылы апрельге төлесеңіз болады десем, жоқ, мен қазір төлеймін дейтіндер де болады. Енді аға, мына жаңағы экранда көрсетілгенді мобильдік қосымша арқылы кіріп тексеріп көріңіз. Расчеты с бюджетом деген бар. Алдын ала есептелген сомалар болса, қарыз болса сол жерден шығады, ал жоқ болса сіздікі, значит, алдын ала сіз төлеп қойған есебіңіз. Ал нақты сұрақ болатын болса, келсеңіз де болады. По месту жительства тіркелген налоговыйға. Салық органдары қызметкерлеріне барып, бұл кісі жаңағы түсіндірме, қалай төленіп жатыр деп. Өз көреді, лицевойын ашып көреді, қарызы бар ма. Немесе өзінің жеке кабинеті бар. Ішіне қазір кабинет налогов платежка дейміз ғой. Салық төлеу үшін кабинеті бар, соған кіреді, өзінің лицевойын көреді есепшотын. Асхат Мырза, енді міне көлік салығы туралы айтып жатырмыз ғой, енді жеке-жеке тоқталсақ, ел ішінде кездесіп жататын жаңағы көптеген жаңағы сұрақтар туындап жатқан мәселелер бойынша, мәселен, көлікті сенімхат бойынша сатқан адам салықты мен төлеймін бе, жоқ жаңағы сенімхатпен жүрген пайдаланушы төлей ме көлікті деген сынды. Ол енді негізі көліктің салығын, көлік салығын салық иесі төлеу керек. Иесінің атына төлейді, немесе сол көлік кімнің атында тұр, соның иінің көрсете отырып салық төлеу керек. Яғни доверенностьпен, сенімхатпен алған адам
менен алатын болса, ол менің иінімді көрсете отырып, салық төлейді. Немесе маған ақшасын береді, мен өзім төлеуім керек. Кім төлесе де менің иініме түсу керек та, кім собственникке түсу керек. Мәселен, автокөліктің иесіне түсу керек, соның атынан төлену керек. Айбек мырза, сіздердің қызметте көбіне жаңағы кездесіп жататын қандай мәселелер бар осы салық жөнінде? Мәселен, жаңағы мына ұрлыққа қатысты көліктердің салығы. Иә, бізге ол мәселе бойынша келеді. Яғни, ол кісілер кезінде генералын Давесовты саттым дейді та, в основном. Поэтому бізге келеді де сұрайды. Біз мен мәселем сатып жердім, ол налог төлемейатыр дейді. Содан кейін біз айтамыз ол кісілерге, налогты соңғы жыл төлейсің өздеріңіз. Потому что біз іліп салық органдарына жібереміз. А ол кісілер айтады, онда мен угон қып жазайын дейді арызды. Онда угонның ол жерде құрамы жоқ, өйткені себебі ол азамат свое время кезінде келісіп, машинасын генералын Давенспен берген. Ол соны қоймайды бізге айтып. А бұл алып сату бойынша ғой. Иә. Yeah. Мен қолды болған жаңағы ұрланып кеткен көліктер жөнінде сұрап тұрған. Ұрланып кеткен көліктерді бізде ақпараттық ана МВД ішкі істер министрлігінің ақпараттық базасына жаңағы ол бойынша тиісті не қойылады ғой. Ұрланды деген мәлімет қойылады. Ол сол мәліметке сәйкес енді ол тұрады сол пока машина табылғанша, табылғаннан кейін. Жаңағы ол шешіледі ол неден базадан. Асат мырза, толықтырып жіберсеңіз, ондай азаматтар қайтпек? Мәселен, көлігі қолды болды. Енді қазір көбінесе бізде интеграция болып жатыр, базалар, мекеме, МВД-дікі, КГД-дікі бәрі бірігіп интеграция болып жатыр. Көбісі угондағының бәрін бізге мәлімет түседі, ол угондағы мәшеге есептелмейді. Ол угон в момент розыска, если уголовное дело іс қозғалатын болса, именно по факту угона дейді. Ол кезде салықтан босатылады, салық есептелмейді. Салық қандай азаматтарға жеңілдік береді? Енді айта кетсек, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне және сол Ұлы Отан соғысының ардагерлерін теңестірілген адамдар, сосын көп балалы аналар, ел арасында 4 баладан асады көп балалы ана деп аталады, көбісі соны сұрайды, мен көп балалымын, неге мені босатпайды? Бұл жерде қателеседі олар. Именно көп балалы күміс алқа, алтын алқа несін алған. Арнай статусы бар. Сондай статусы бар, сол кісілер босатылады. Содан кейін мен 4-тен жоғары объем алған машинаны босатам дейді. Ондай мәліметтер мәселеде болады. 4-ке қозғалтқыш көлемі 4 кубтан асатын машиналар 2013 жылдың 31 декабрінен кейін тіркелген болатын болса, ол ешқандай льготаға не подпадает, то есть босатылмайды ол жерде. Оған дейін тіркелген болса, олар босатылады. Мәселен, жаңа көп балалы аналар деп жатырмыз, бұлар толыққанды салықтан босатылған деп түсінуіміз керек пе? Жоқ, қандай да бір жеңілдік, бір аз мөлшерін төлей ме? Бірнеше автокөлік болатынса, біреуінен босатылады. Қалған екі автокөлік болса, біреуінен босатылады, біреуінен есептелінеді салық. Енді өзіне байланысты, өзі таңдайды, мынаны босаттым, мынаны етем деп. Біз енді көбінесе біз есептегеннен кейін қай жағына көбірек салық ауыртпашылық түседі, салық төлеуші. Соны если параметрлер бойынша келетін болса, соны босатамыз. Кішкентай аз суманы өзі төлейтіндей соған есептеп береміз. Азаматтардың көбі енді жаңағы салығын уақытылы төлей алмайды, ол кейін жаңағы сот орындаушыларына қарай өтіп кетеді. Сол уақытта біздің мына төлеміміз тіпті еселеніп кетті. Себебі сот орындаушыларының я қызметіне төленетіні бар, ар жағында жаңағы айыппұл бар, өсімпұл бар деген сынды. Дәулет мырза, азаматтар ең бастысы нені ескеруі керек? Және көбіне қателікті қайдан жіберіп жатады? Ең алдымен жаңағы сұрағыңыз бойынша айтып кетейін. Өсімпұл жайында сот орындаушыларға атқару парағы жаңағы салық бұйрығы түсіп жатқан кезде сот орындаушы көбінесе ел жұрт ойлайды. Сот орындаушы көп өзінің үстемақысын алады деп. Негізі ол заңмен белгіленген. Сот орындаушы. Дәулет мырза, осы жерде сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр. Қазір жалғастырасыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосып сауалын тыңдап алайық, содан кейін жалғастырамыз. Ассалаумалейкум. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз. Мен қоятын сұрағым, мен мәшінем мына Каспийде кредитте кредит алғанбыз ғой. Иә. Сол Каспийде банкіде тұр. Сол міндетті ме салық төлеуге или? Сұрақ түсінікті ме? Көрермен желіде болыңыз. Сіз егер сіздің атыңызға ауысқан болса, сіздің атыңызға тіркелген болса, сіз оны төлеуші, салық төлеуші болып табыласыз. Егер сіздің атыңызға полный ауысып отса. Сіздің атыңызға тіркелген болса, сіз оны
Көрермен кишкене теледидарыңыздын даусун басып койсоңуз болот. Телефон туткасынан да тыңдайсыз биздин даусубузду. Жок, мен атымды эмес, кайсы банкте о, банкке кредит кыйып отурмун. Бул кыз айтат, банкке өткүзүп бергем деп тур да. Түсүнүм боюнча солай го, э? Урматтуу азамат. Сиз банкке өткүзүп бергесиз, азыр банктын карамагында, бирок да ал эле сиздин атыңызды. Бул кыз кепил ретинде коюп отур дейсиз бе? Кредит алган го машинени. Машинени несиеге алдыңыз көлүктү, э? Жок, значит, полный өз атына ауыспаса ол төлемейт. Собственно эмес. Мен кредит алганмын, ал банк төлөйм, банкке кредит төлөйм. Мен атыма алдырган жок ол машина, сол төлөгөн міндеттисиң бе? Жок, міндетті емес. Сиздин атыңызга ауыспаса, сиз төлемейсиз әле. Өйткөне сизде базада қазір, ГАИ-дин базасында сиздин атыңызда машина жок ол. Машина сиздики емес қой, банктики болып тур. Көрермен, жауап түсінікті шығар. Қадірлі көрермен, иә, сіздерде де қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар, біз қоңырауды қосуға әзірміз. Төретімізді жалғастыра берсеңіз болады. Жаңағы айта кететін болсақ, атқару өндірісі қозғалады, сол өндірісі қозғалған кезде сот орындаушылардың үстемақысы қарастырылған. Сот орындаушылардың үстемақысы ол берешек сомаға байланысты 3% бен 25%-ның ортасында қарастырылған. Яғни неғұрлым қарыз соммасы аз болса, соғұрлым сот орындаушының алатын үстемақысы көбірек болады. Неғұрлым қарыз соммасы көбірек болса, сот орындаушының алатын үстемақысы соғұрлым төмен болады. Яғни қазіргі таңда 25% деп айтамыз. 25%-ды егер де қарыз соммасы 60 айлық есептік көрсеткішке дейін болатын болса, яғни мысалға алатын болсақ, 150 мың теңге салық берешегі болатын болса, сол 150 мың теңгеге сот орындаушының өзінің үстемақысы 25% көзделген. Яғни салықты төлейді, салықты төлегеннен кейін сот орындаушының үстемақысын төлейді. Бұл жерде қосымша айта кететін бір жағдай. Негізгі ақаулықтар көбінесе адамдар ертең төлейм, бір сүгін төлейм деп уақытты созып алуына. Содан кейін жаңағы Асхат мырза айтып кеткендей, 2022 жылы, я болмаса 23 жылы төлейді да, нақты сол мен мысалға бүгін төлесем, значит ол биылғы жылдыкі деп ойлайды ғой, салығы деп кейбір адамдар. Көбінің қателесіп жататыны осылай, шатасып кететіндер бар, иә. Содан кейін келеді де, бізге сот орындаушыларға біз салық бұйрығы келгеннен кейін, атқару өндірісін қозғағаннан кейін, ол кісіден жаңағы салықты талап еткеннен кейін, ол кісі жаңағы түбіртекті алып келеді. Мен күні кеше ғана төлеп едім салықты. Содан кейін жаңағындай мемлекеттік кірістер басқармасына барып, я болмаса телефон қоңырау шалу арқылы, я болмаса өзінің ЕЦП кілті арқылы, өзінің жеке кілттері арқылы, жеке кабинеттер бар, салық кабинеті дейміз. Сол арқылы жаңағы кіріс шығыс сальдо обороты дейміз. Сол жерде барлығы толыққанды көрініп тұрады. Яғни азамат қандай көлікке қанша теңге қарыз екені, ол қарыз сомасына қанша жаңағы өсімпұл өскені мемлекеттік кірістер басқармасымен, соның барлығын төлеп бізге алып кеп береді. Енді бұл жерде айта кететін жағдай, көбінесе адамдар шатастыратын жайлар бар. Яғни бізде мысалға салық бұйрығы, мысалға айта кетейік, 60 мың теңгеге шығарылды. 60 мың теңгеге өндірілді. Енді ол 60 мың теңге дегеніміз, яғни бір адамның басында 4-5 машинасы болатын болса, автокөлігі болатын болса, 60 мың теңге бір автокөліктің салығы болуы мүмкін. Адам ол 60 мың теңгені сот орындаушы тек қана сол салық бұйрығындағы 60 мың теңгені өндіреді де, атқару өндірісін қысқартады. Кейбір адамдар дау-дамайға түсіп атады, өздері білмей, түсіндіріп жатсаң, басқа жаққа бұрмалап алып кететіндер. Дәулет мырза, тағы да бір көрерменіміз хабарласқан екен. Тыңдап алайық, содан кейін жалғастырайық. Көрермен, қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Мен мына 22-ге налог төледім ғой, шілдеде. Иә. Мен 22-ге 27-ге налог төледім ғой, шілдеде. Енді қай уақытта төлесем болады?
22'ге сиз 1 апрельге дейин төлөсөңүз болду. Энди келеш жылы. Келеш жылы 23 жыл. Төлөдүм энди. Кай убакта келесе төлөгөм 22'ге. Энди кай убакта төлөйм? Төлөгүм керек. Сиз качан төлөдүңүз 22'ге? Шилде айында дейт. Шилдеде. Именно 22 болатын болса, ол керек эмес. Уже төлөмөйсүз сиз. Сиз оны 21'дин карызы эмес па, соны билиңиз. Немесе телефонуңузду калтырыңыз казыр студияда. Сосын мен хабарласам сизге, көрүп берейин түстөн кийин. Рахмет. Көрөрмөн сабалына жообун алды. Я, Асхат мырза. Мен көп деген азаматтар түсүнбөй жататында дал осы жагдай. Я, бул кичкене бир кешиктирип төлөө сыяктыма осы жагын түшүндүрө кетиңизчи. Неге биз 23-чү жылы сәуірге дейін 22-нің жаңағы салығын төлеуіміз керек. Неге бір жылға, мәселен, қаңтар мен желтоқсан айы аралығында төлемейміз деген сынды азаматтардың сауалы заң түрде туы мүмкін ғой? Енді ондай есіңізде болса, заң бойынша басында октябрьде төледі, ағымдағы жылдың октябрьінде төледі, одан кейін 31 желтоқсанда төледі. Бәрі ыңғайсыз болды халыққа. Өйткені біз білмейміз, ол уақытта сат жереміз ба дейді. Годовой сумманы, бір жылдық сумманы төлеу керек, мысалы, октябрьде төлейтін болса, ол ана декабрьге дейін сатып жіберу мүмкін, лишний болады деп. Содан кейін қазір солардың ыңғайына келтіріп, отчетный период дейді, именно бір жыл 1 қаңтардан 31 желтоқсанға дейін периодты алады да, салық төлеуші өзі төлеу керек, 1 сәуірге дейін. Именно 1 қаңтарда төлеу емес, 1 сәуірге дейін өзі есептеп төлеу керек. Есептей алмаған жағдайда салық қызметкерлер орган қызметкерлеріне келсе, көмектеседі олар. Сонымен қатар қазір жаңа айттым, калькулятор бар, КГДГОФ дегенде бар. Сол жерде калькулятордан есептесе болады. Мына ЕСАлық азаматтың өзінде де ішінде бар расчет деген бар. Ішіне кіргізеді параметрлер өзінің мәселелерін. Содан автоматты түрде есептеп береді салығын. Дәулет мырза, жаңа сіздің сөзіңізді бөліп жібердік қой деймін. Мәселен, мынандай жағдайлар кездеседі. Я, ол алдында сол көлік арқылы бір көлік арқылы жан бағып отбасын асырап отырған азаматтар бар. Я, бірақ жаңағы түрлі бір жағдайлармен жол апатына түсіп қалды дейік. Я болмаса жаңағы көлігі өртеніп кетті. Пәлен жыл бойы ол тұрып қалды. Көлікке салық жүріп жатыр. Ол жүреді ғой, тіркеуден шықпағаннан кейін. Тіркеуден шықпағаннан кейін жүреді. Сот орындаушысына кетті, оның басқа жұмысы жоқ. Төлей алмайтындай жағдайы бар. Бұндай кезде азаматтардың жаңағы әлеуметтік жағдайы ескеріле ме, қарала ма? Тұрмыстық жағдайы. Тұрмыстық жағдайы, иә. Енді бұл жерде айта кететін жайт болса, негізі біздің атқарушылық өндіріс және сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңның 99-шы бабына сәйкес, егер де бірінші бағандағы мүгедек адамдар болатын болса, және Ұлы Отан соғысының ардагерлері болатын болса, ол кісілердің жаңағы алатын өздерінің мемлекеттен алатын пособие дейміз ғой, төлемдеріне сот орындаушы жәрдемақыларға сот орындаушы жібермейді қаулысын. Яғни жібермейді. Бұл жерде, бұл кезде егер де тіптім мүмкін емес болатын болса, сол салықты өндіру, я болмаса сол ақшаны өндіру мүмкін емес болатын болса, 48-ші бап бар, сол бапқа сәйкес жаңағы атқарылған іс-шаралардың барлығы сот орындаушыға жүктелген іс-шаралар, міндеттемелерінің барлығы орындалды, бірақ та оның нәтижесі, яғни салықты немесе басқа берешек соманы өндіруге тиісті деңгейін білдірмеді деген қаулы шығарылып, жаңағы мемлекет осы салық басқармасы шығарған болатын болса, сол салық беруін сол мемлекеттік мекемеге қайтарады сот орындаушы. Кері қайтарады, орындаушы кері қайтарады. Жақсы, түсінікті қадірлі көрермен, біздің санаулы минуттарымыз қалды, сондықтан қандай да бір сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. 47-57 біздің байланыс нөміріміз. Е, Асхат мырза. Менде бір сұрақ осы Дәулет мырзаға. Мысалға жаңа борышкердің 5 автокөлігі бар дейміз, бір автокөлігіне қарызы бар. Сонда қалған 4 автокөлікті де арестке қоя аласыздар ма сіздер? Әрине, әрине айта кететін жайт ол, кейбір адамдар болады, менің бір ғана автокөлігіме салық бар, соны төлеген жоқ, қалған төртеуіне сіздер тыйым салуға құқықтарыңыз жоқ дейді, бірақ та қателеседі. Ол барлық,
Yani sot orundaушы атқару өндірісін қозғағаннан кейін жылжымалы, жылжымайтын мүліктерін тексереді. Жаңағы қай жерде жұмыс істейді, қандай жалақы алады, қандай табыс көздері бар. Төлем қабілеттерінің барлығы түгел тексерілетін болды, тексеріледі. Түгелдей тексеріледі. Одан кейін 5 автокөлікке тиісті деңгейде сот орындаушы өз қаулысымен шектеуін қоя алады. Ол қайдан білесіз, мүмкін жаңағы салығын төлеп отырған автокөлікті өзінде қалдырып, қалғандарын сатып, я болмаса өзінің, яғни оны әдейі жалтаруы мүмкін де, сол себептен қандай жылжымалы, жылжымайтын мүліктері бар, соған шектеу қойыла береді. Асхат мырза, редакторларымыз айтып жатыр, жаңағы өз көлігімнің салығын қалай есептеймін дегенде сауалдар келіп жатыр дейді. Тағы да бір мәрте түсіндіре кетіңізші. Жаңа е-салық азамат деген, жаңа экранда тұрса е-салық азамат деген қосымшаны жүктеп алсын. Сол жерде расчет өз бюджетім деген бар, содан қазір налогу кошелек деген тұр, электронный сервисі бар, калькулятор деген бар, қарасаңыздар кірген кезде. Калькуляторға кіресіз, электронный сервис, там расчет налога на транспорт деген ИПН бар, сол жерде есептейді. То есть налог на транспорт көлік салығын есептеген кезде, жаңа айтып өткендей параметрлерді кіргізеді. Қозғалтқыш көлемі қай кезде кіргізілген, мысалға 3-тен асатын болса, объем 3-тен асатын болса, ол 14-ші жылдың, то есть 31-ші желтоқсан 2013-тен кейін кірілген немесе тіркелген машина болатын болса, Қазақстан аумағына, ол жерде повышенный, кішкене жоғарылатылған ставкамен есептеледі ол жерде. Елдер айтуы мүмкін, менде 3, мына кісіде 3, екеуміздің салығымыз неге әртүрлі деп. Сол жерден осындай параметрлерді кіргізу керек, сұрайды бұл жерде. Машина қай уақыттан кірді, сондай сұрақтар болады. Содан кейін басқан кезде есептеп береді. Қанша айға, 12 ай десеңіз 12 ай, 10 ай десеңіз 10 айға есептеп береді. Айбек мырза, жақында осы жаңа рейдтік шаралармен жүрдік дедіңіздер. Шетелдік тіркеуде тұрған автокөліктердің жаңағы салығы бойынша борышкерлер бар ма? Және ол шетелдік автокөліктердің салығы қалай есептелінеді бізде? Ол да сол қозғалтқыш көлеміне байланысты ма, жоқ қандай да бір үстеме бар ма? Шетелдік автокөліктерге салық төленбейді ғой. Бізде төленбейді. Бізде төленбейді. Біз ешқандай салық өндіре алмаймыз ғой шетелдік жүрген автокөліктерден. Ол жаңағы сол жақта тіркеуде тұрғаннан кейін сол жаққа қарай беріледі. Ол жерде демек ешқандай борышкер болмайды. Жоқ. Бізде жоқ. Борышкер болмайды. Ол бізде ана грубый нарушение жасайды ғой, например, скорость дейді ғой. Иә, жылдамдықты асырса. Иә, біз оны только жаңағы қорғау бойынша біз базаға енгіземіз де. Қазіргі уақытта мобильный планшет қолданып жүрген қызметкерлер толтырады ғой протокол. Одан бәрі шығып тұрады уже. Сол машинаның во дворение жаңағы штрафстоянкаға апарып жаңағы айыппұлдарды өндіруге мы имеем право. Потому что ол азамат қазіргі таңда, например, жауапсыз жүре береді, жүре береді. И мы уже ол... Иә, мәселен енді бір жағынан қарасаңыз, қырғыздың автокөлігі дейік. Біздің елдің азаматы алып келді осы жерге. Ол Қырғызға да салық төлеп жатқан жоқ, Қазақстанға да салық төлеп жатқан жоқ. Ал көлік біздің елде жүр. Айыппұлды еще жаңағы камераға түседі, и как-то ол безответственность қалмайды. Ол біз жаңағы ол автокөлік ұстаған жағдайда жаңағы айыппұл тұрағына алып барамыз, и все, ол азамат жаңағы бүткіл айыптарын төлейді, потом только ала алады. Ал салықты енді ол төлемеуін оны салық органдары ғана біледі, оны бізге салық бойынша нетпейміз оны үшін. Алып қосарыңыз орын асқарды біз? Алдына бір-екі жыл бұрын білесің ба, шетелден кіргендерді уақытша тіркеуге қойды. Иә. Ол уақытша тіркеуге қойған, ан жақтан олар тіркеуден шешті. Олар бізге уақытша тіркелгеннен кейін олар салық есептелді оларға, олар төлейді. Потому что олар ана жақтан тіркеуден шешкен. Бізге бірақ белгілі себептермен тіркеуге қоямады, постоянный тіркеуге уақытша тіркелді, бірақ олар төледі, төлейді, есептелді оларға. Асхат мырза, енді өзіңіз білесіз, біз Жетісу аграрлы аймақпыз, иә? Ауыл шаруашылығы мақсатында қолданылатын біздің жаңағы техникаларымыздың барлығына салық сол қозғалтқыш көлеміне қарай төленеді ме, қалай төленеді? Енді шаруа қожалығымен айналысатын адамдар бір жеңіл автокөлік 2,5 куб қозғалтқышқа дейінгі жеңіл көліктен босатылады. Сонымен қатар жаңа пашня дейміз ғой, ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлер 1000 гектар болатын болса, 1000 киловаттқа дейінгі грузовой жүк көлігі босатылады. Яғни зилдің өзі где-то 130-152 киловаттай болады. Сон бірнеше грузовойды сол киловатпен кіргізіп, сон босатылады ол жерде ауыл шаруашылығы. Енді ауыл шаруашылығы... Бұл енді жеңілдік сияқты ғой бір жағынан. Иә. Ауыл шаруашылығында пайдаланатын техника, мелиоративті нелер техникалар болады, хасилкалар болады, олардың бәрі босатылған ол жерде.
сонымен қатар ауыл шаруашылығын пайдаланатын өзі несі бекітілген, ауыл шаруашылығы министрлігімен бекітілген перечень бар. 19 ба, 20 ма сондай автокөлік АТС солар босатылады. Оның перечень тоже бар, интернетте қараса болады. Қателеспесем 19 ба, 20 ма сондай болу керек. Жаңа сіз осы 20. Иә. Жаңа қозғалтқыш көлеміне қарай жаңағы салықты есептеу барысында жаңағы автобустарды айтып қалдыңыз. Жаңағы отыратын жаңағы орындарына байланысты есептелінеді деп. Ал біздің енді қаламызда білесіздер, жаңағы лимузин автокөліктері бар. Олар қалай төлейді? Жеңіл көлік қозғалтқышқа қарай ма, жоқ отыратын орынға қарай ма? Лимузин деп именно салық кодексіне лимузин деп атап өткен. Лимузиндер ол қозғалтқыш көлеміне байланысты төлеу керек. Д санатында көрсетеді. Д санатында, Д санаты ол жүргізуге байланысты. Адам саны енді Б категориясы бар, жүргізуші оны жүргізе алмайды, өйткені оны профессионал емес. Оған Д категориясы бар, жүргізуші отырғызу керек. Сол жүргізеді. Ол ана адам санына байланысты Д деп тұрды, өйткені көп превышает Б-ны. Но ол лимузин. Ол ана рейсі автобус сияқты емес, қаланың ішінде жүрмейді, бұлай маршрутный автобус емес. Ол лимузин болғандықтан ол отдельный кодексте жазылып тұр, лимузиндер облагается по объему деген. То есть қозғалтқыш көлеміне байланысты есептеледі. Ол жерде объем 4 болса 4-пен. Ол ана автобустікімен есептеген кезде оның аз болады да, ал қозғалтқыш көлемімен салық мөлшері көп болады. Біз енді бір хабар бойы ойлаймын көрермендерімізге енді көкейінде жүрген нақты сауалдарға жауап бердік деп. Сізбен біз сұхбаттасып отырып 40 минуттың қалай өткенінде білмей қалыппыз. Хабар соңында айтарларыңыз болса, көрерменге Асхат мырза ескертуіңіз болса, түсіндіруіңіз болса, мархабат. Кеңінен айта кетсеңіз болады. Енді айта кетсем, жаңа экрандағыны желательно өздері суретке түсіріп алса, содан кейін мен осы жерде бір кішкене ғана бір сауал қойып кетейін. Екінші деңгейлі жаңа банктердің бізде мобильдік қосымшалары бар. Иә. Ол арқылы төлеудің тиімсіздігі неде? Мынадан айырмашылығы. Тиімсіз емес, ол да әрқайсысы тиімді. Сонымен қатар поштаға барып төлесе де, оған комиссия ұстамайды. Тегін бюджетке реквизиттерін көрсетеді, төлейді, болды. Мына жерде де әр банктер өзінің клиентін айтады, клиентін айтады, олар комиссиясын алмауға тырысады көбінесе. Жаңа айтып өткенім, екінші деңгейлі банктердің қосымшаларында ол только бір сомамен тұрады, сальдомен ғана тұрады да. Ал біздің мына есалық азаматтың ішінде детальны ашып көруге болады, қай автокөлікке қандай сома есептелген, осын пайдаланып бәрін көруге болады, тексеріп. Сонымен осыны пайдалана отырып, қазір 1 сәуір жақындап қалды. Жаңа айтып кеттік қой, 25%-дық услугасын төлемес үшін, оған дейін жеткізбес үшін қазірден бастап салықтарын төлеу керек. Төлесін деп шақырамын. Сонымен қатар бірінен кейін уже хабарлама күтсе, ол уже пеня жүре бастайды. Ол кезде основной суманы төлеу керек те, сонымен қатар пенясына қосып төлеу керек отдельно. Өйткені ертең 1 теңге қарыз болса да, банк, екінші деңгейлі банктер қызметін өзін тоқтата тұрады олар. Өйткені карточкасы істемей қалады, немесе тағы да бір банковский операцияға жарамсыз болып қалады. Өйткені олар интеграция бар, өздерінің заңдары бойынша солай. Бір тиын қарыз болса да, ертең бұғатталып қалады бәрі. Одан кейін жаңа айттық, бір МРП-дан асқан болатын болса, біз жеке сот орындаушыларға береміз. Олар жаңа 25% өндіреміз деп тұр. Ол таза өзінің пайдасы емес, 25%. Оның ішінде жұмсалған шығындар да бар. Оны өндіру үшін бәленбай шығын жұмсайды бұл кісілерде. Сол себептен ол таза пайдасы емес, но бірақ олардан кететін шығын, пайдасы болмаса да шығыны болады. Сол себептен қазірден бастап 1 сәуірге дейін қалдырмай бәрін төлеуге шақырамын салықты. Мәселен, сіздер жаңағы көліктік салықтан берешегі бар азаматтарға SMS хат жолдайсыздар, иә? Сіздердің тараптарыңыздан жолданады, ол мобильдік телефонға түседі. Пуш уведомление сол кетті. Екі деңгейлі банктермен бәрінен кетті. Жаңа есалық азаматта да тұр. Асхат мырза, қазір бұны жалғастырамыз. Көрермен бар екен, хабар соңында қабылдап үлгерейік. Ассалаумалейкумдер. Қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз. Менің сұрағым, менің көлігімнің көлемі 2.4. Мен налогуға барып есептеткен кезде 21.000, где-то 21.000 деп есептеп берді. Енді сообщение келіп жатыр, 28.000 деп. Соның қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екенін қалай білсем болады? Сіздің атыңызда бірнеше көлік болуы мүмкін. Неше көлік бар сіздің атыңызда? Біреу. Мына есалық азаматтан көрдіңіз ба қайсыған есептелгенін? Ау. Есалық азамат қосымшасы арқылы ішіне кіріп көріңіз, қандай екен, қандай машинеге есептеліп тұрған. Болмаса келсеңіздер болады. Келсеңіздер сол жерден көреміз, тексеріп.
Может, сізде былтырғы жылдан қалған қарзыңыз бар шығар. Сол есептен тұрғанша қосымша. Сол атуа и баға екі түрлі болып тұрды жүрді. Иә, қарзымен келу мүмкін. Сізге бір жылға есептелген соманы бөлек беріп отырды, ал ана қарзыңыз тағы қосымша есептеліп көрініп тұр. Солай да болуы мүмкін. Оны көрмесек болмайды. Келіңіз. Рахмет көрермен сауалыңызға. Я жаңағы әңгімемізді хабар соңында жалғастырып, халыққа тағы да бір түсініктеме бере кетейік. Мәселен, сіздер жаңағы көлікке жаңағы салық төлеу керек, уақытты ескертіп, және салығы қанша, міне жаңа азамат хабарласып тұр ғой, 28000 теңге келді деп. Тура осы сынды жер салығына байланысты сіздер SMS хат жібересіздер ме? Қандай да бір азаматтардың атында тұрса. Енді жаңа біз айтып өткеніміз, екеуінің айырмашылығы көлік салығын өзі есептеу керек, ал жер салығы деген қазір жоқ, жер салығы мен мүлік салығын бір бірақ сома өзгерген жоқ. Біз оны өзіміз есептейміз, жер салығын, бірақ бір кодты 104-102-ге бірақ есептейміз, соны береміз. Налог на имущество деп бәрі қосылып кете береді. Оны біз бірінші шілдеге дейін кешіктірмей бәрін есептейміз, үлестіреміз хабарламаны. Хабарлама кетеді, немесе электронды түрде кетеді, болмаса былай агенттер или почта арқылы барады, сол жерден алып, сосын 1 октябрьге дейін төлеу керек. Ескертпелер жасалынады. Бірінші, иә, хабарлама объяснительный сумма есептелген соманы жібереміз бірінші. Содан кейін олар соны көріп, келіспесе келетті түзейді. Сат берді не болса, бізде интеграция болып жатыр енді. 100% дұрыс деп айта алмаймын. Енді 99% дұрыс интеграцияның. Сол арқылы біз өкілетті органдардың мәліметіне сәйкес есептейміз. Есептеген соманы біз оларға салық ретінде жібереміз. Содан кейін олар бір айдың ішінде өздері төлеп біту керек. Рахмет. Көрермендер үшін түсінікті болды деп ойлаймыз. Дәулет мырза. Хабар сөйлеп, бір ауыз. Құрметті Жетісу облысының тұрғындары, мұқият болыңыздар өздеріңіз салықтарыңызға. SMS хабарламалар келсе, міндетті түрде өздеріңіздің мүліктеріңіздің салықтарын әрдайым, әр жыл сайын, әр сәуір айында, жылдың сәуір айында мұқият болып біліп, мемлекеттік кірістер басқармасына бару арқылы өздеріңіздің мекен жайларыңыз бойынша білсеңіздер болады. Төлемдерді уақытында төлеп тұрыңыздар. Айбек мырза. Мен бір айтып кететін хабар соңында. Қазіргі уақытта жаңағы бізге автоционнан көп азаматтар келеді. Ары бері жүрмей, просто ана бәрінде қазіргі таңда ұялы телефон бар ғой. Сол себепті Google-дың ішінен реестр должников деген болады. Сол реестр должниковқа просто енін жаңағы терсе, ода қай жаңағы штраф па или салық несі ма сол шығып тұрады, қай сот орындаушы да сол бізге келетті, осындай міне менде штраф или менде жаңағы налог деп қайта келе береді. Ары бері жүрмей сол жерден көре алады автоционнан. И ана облгайға қарай қаншама уақытын өзі нетіп жоғалтып келеді. Сол себепті просто келердің алдында реестр должников Google-дан кіріп қарап, и сол жерден жаңағы өзінің налогын да көріп, жаңағы егер төленбеген жағдайда сот орындаушыда қолданыста болса, онда уже сол жерден қарап жаңағы төлеп, соның ішінде и номер де жазылып тұрады, қай сот орындаушы екені де, қандай айыппұл, жаңағы налогтың жаңағы суммасы да бәрі сол жерден шығып тұрады. Жақсы, құрметті қонақтар, бүгін студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңізге, көрермендерімізге жан жақты түсініктеме бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Істеріңізге береке берсін, жақсы күндерде жолығайық. Қадірлі ағайын, бүгінше осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Thank you.